Түркістанда тіс емханасы есігін айқара ашты. Аталмыш емхана Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің 3-ші қабатында құрылды. Аталмыш емхананың лентасын Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің президенті Уәлихан Абдыбек пен өкілетті кеңес төрағасы профессор Муса Йылдыз қиды. Толырақ келесі бейнесюжетке назар салыңыздар. Аталмыш емхана Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің 3-ші қабатынан ашылып, халыққа қызмет жасамақ. Онда студенттерге арналған бөлме бар. Онда ұстаздармен емдеу шараларын үйреніп, теория алмасатын болады. Онда барлығы электронды арқылы жүргізіліп, қуыршақтарға ем-дом жүргізу арқылы білімдерін жетілдірмек. Университеттің клиника орталығында осындай тіс бөлімшесінің ашылуы үлкен қуаныш біздер үшін. Өйткені онда біздер білесіздер, қалада тіс бөлімшелер жекеменшік мемлекеттік бар, яғни жоқ емес. Сонда да болса осындай университеттен соңғы құралдармен жабдықталған білікті дәрігерлермен осындай емдейтін осындай тіс бөлімшесінің ашылуына біз әрине қуаныштымыз. Құтты болсын. Осында отырған міне Түркия бауырларымыз жаңа келіп отырған бауырларымыз айтып отыр осында жақсы жақтарын. Сондықтан да осындай жақсы жаңалықтар молынан болсын. Жаңағы стоматология факультетінде деген студенттер осында келіп өздерінің білімін сонда тәжірибемен ұштастырып осында үлкен жетістіктерге жетті деп есептейміз. Оқу орнының басшысы Уәлихан Абдыбеков пен өкілетті кеңес төрағасы профессор Муса Йылдыз тіс емханасының лентасын қиып дәрігерлерге сәттілік жолдады. Жиынға келген қонақтар бөлмелерді аралап емхананың қызметімен танысты. Я Алла, бисмилла. Мұнда бірнеше қызмет түрлері көрсетіледі. Соңғы заманауи емдомдар мен ембейтін емханада барлық жағдайлар жасалған. Соңғы үлгідегі құрал-жабдықтар мен рентген аппараттар, жасанды тістер үлгісін жасайтын саймандар тағысын тағы. Жиынға келген қала әкімдігі де емхана басшылығы мен дәрігерлеріне сәттілік жолдады. Біз бұл мамандық жөнінде айтып келетін болсақ, мамандығын жоғары дәрежеде жүргізу үшін студенттерге үйрету үшін бұл шынайы науқастарменен лабораториялық тәжірибелерді алмастырып отыруымыз керек. Сол мақсат бағдар бойынша қазіргі таңдағы келген фантомдық лабораторияда студенттер мүмкіншілік пайда болды. Олар шынайы науқастарға жақындамай тұрып, сол жаңағы фантомдық курстарда, столдарда, қазір көресіздер, ол адамның бастары бар, солардың барлығы тісті егеу процесі, тісті жылу процестерін бәрін көреді. Сосын ол лабораториядан шыққан студенттер міндетті түрде осы жердегі нағыз шынайы науқастардың қалай біз қабылдап жатырмыз, жалпы студенттердің мүмкіншілігі көбейді қазір. Мұндағы тіс емдейтін аппараттың әзірге 6-ауы қойылған, жақын арада соның саны 20-ға толықтырылмақ. Бұл аппараттар Түркия елінен әкелініп жатыр. Себеп осындағы барлық құрал жабдықтарға Түркия елінен демеушілік берілуде. Енді тісіңіз ауырса, не емдом керек болса, сіз үшін қызмет жасауға әзір емхананың есігі ашық. Жанна Әлімбаева, Әбілқайыр Нарбайұлы, Тұран, Түркістан.